Я настроен на победу. Айналам кинодағыдай, мүмкін бір түрлі көрінем, мүмкін, бірақ өзіме ұнай шабыт келсе, бәрі оп оңай. Сәлем, құрметті достар, ассалаумағалейкум. Мен бүгін 25 мамыр, бейсенбі күні неге баратық? Суперболға. Өзімді сынап көрейін деп едім. Мен бірге қазір Балғынбек, Нұрзат, Ансар, Мирас барады. Ұйқы қанбады енді. 5-ақ сағат топ. Кеше не болған, съемка отнет. Клипті түсіріп тастағанбыз. Көбісін. Кейін бағасын өздерің бересіздер. Күн әдемі болып тұр. Қайырлы таң деген осы ғой. Дауысым біртүрлі болып тұр қазір. Не тұр мына жақта? Билеп жатыр. Бақа поля есіме түсіп кетті ғой. Поляда осындай кез шығады, не қоямыз? Поляға түсіп қалғанмын ғой. А? Поляға түсіп қалғанмын ғой мен. Өмірді көрмегенсіз ба? Өмірді көрмегенмін ба мен. Ерте тұрғаным жақсы болды. Қорқытып ұйықтап қалғым ба деп. Осы күнде осындай уақытта шығып жүріп қойыпсыз. Етің ерініп кеткен. Ертең ерініп кеткен ғой. Ансармен Ерте ғой бұл біз үшін. Ансармен күнге хабарласу керек еді. Че там бүгін Не, настрой қалай? настрой вообще жоқ. Для интереса, для кайфа. Қызық болсын Өзім деп, үшін просто футболға қатысқам дейтін галочкаға баратырмын. А так неге баратқан жоқпын, ойбай. Өтемін ше. Профессионал боламын. Бұл менің арманым дейтін ой жоқ, потому что менде база школьная не жоқ, база. Өтіңізші, бар ғой. Жоқ. Бар ғой. Футбольный база бар сенде мысалы. Жарайды. Реально бар. Менде де бар мысалы. Екі университет тренировкасына қатысқан. Марқұм болсын. Не кеттің? Просто Иманды болсын. көбісі Шахтерда, мысалы, көп игрок Шахтерда ойнаған ғой, мысалы ше, хотя бы бір ай болса да, ал ойнамаған. Бір апта тренировкаға барсақ, хотя бы Шахтердің. Ну да. Қазір зато неде ойнаймыз? Шахтердің ресми стадионында. Мен андай мені Премьера дейтін кісі бар ғой. А? Өшірші. Түсірейін бе? Айта берсең. Ей, ең бастысы ше, бүгін маған өз жеңісі болып жатқан не ғой? Стадион ойнаймыз ғой. Е? Газонда кәдімгідей. Фотон басып жібер, фотоға түсіріп жібер. Видео, видео. Е, бақ, кімдер хабарласшы? Мирастарға. Бүгін Бақаның деректі фильмін түсіріп жатырық. От Шахтинска до Алматы деген сияқты. Құдай қаласа. Ол мені жалғыз бақытымнан айырған, ол сені ақ отауға апарады, абыройын ақтарады, біреудің от жанады, жақындауға от салады. Сонда сенің маған деген ақ сезімің жоқ болады ма? Сен енді өкінесің, өкіресің, әйел Таң жоқ. Таң атқанда әйел болып жетілесің. Өлә, оян. Таңғы 6, ішіп алайық бір жарты деген Мирас. Ал мына маски жоқ. Дидар, ойбай, қайдасың, Дидар? Сөйле бауырым. Мирас, қалай настрой бүгінге? Сенен сұрамаппын. Қарағанды келіп қалдық. Қарағанды не үшін Алматы? Жоқ, Алматы демей ақ қояйын. Нью-Йорк деймін да бір. Мынаны қарасай. Өлә. Жанымда отқан. Дидар деген сонау сарайынан келді. Биле! Е. Түстік деп аттыңдар ғой. Қайда түстік деп? Білмеймін, солай естідім. Енді алдым. Қалай, настрой қалай, Дидар? Айтшы. Настрой? Я в полном настрое. Ә, Қарағандыда самокат келді. Я настроен на победу. А, В сегодняшнем турнире я... Сегодняшний блог. Йоу, йоу, Начинаем йоу. блог. Йоу. Аллаға шүкір. Былай жүрмесе. Бүгін қанша адам болады деп ойлайсыңдар? 350. Бүгін ана қызбен кездесуге бара жатыр Баха. Кім аты? Бюстгальтер. Біз Түрімді танымай. Ана тісін сындырып жатыр. Жақсы адамдар, жақсы адамдар деп келе жатыр. Емесіздер, патшаның бәрін. Бүгін осы стадионы жарам мен. Мынау құдай қаласа осы автобуспен Алматыға кетіп қаламын. Кешкі салқынмен шығып кетемін. Осынша адам келіпті бүгін. Дірілдеп отырсаңыз, ә? Неге ана ішіне кіргізбей ар жақта енді. Бірақ онда өзі шүкір ғой ана. Не ол? Әйтеуір мына ойнап жатырсың саған. Бір жерім сезіп тұр. Кәнем, Баха іште болмай, мына жерде болмайтын шығар деген. Білмеймін ғой мен. Просто мен кіргізбейтін едім да, өзім бастығым болсам. Бүкіл прыщ болып көрініп отыр. Жоқ, адамдар қызықтырып. Жанымда война, война, война. Көрсетті. Супер болған не айтасыздар? Барлық қатысушыларға сәттілік. Ал жеңіліп қалғандарға? Қайрат. Жанкеров кімге барды? Қанша пайыз айсың? Бұйырған ғой. Бұйырған. Алла қалауы. Болды, сәттілік болған. Қанша табады? 60-70. 60-70. 60-70 табасың. Иә. Автокөлік қанша табасың? Бесконечный деп айтайыншы. Қанша пайыз айсың? 99, 90. 99, 90. Кішкене. Кішкене. Иә. Алланың өзін көрсетсін бе? Көрсетуге дайынмын. Супер болған не айтасың? Бүкіліне сәттілік ойыншыларға. Енді көбісі шанс ғой, келе бермейді. Осы дворда жүрген балаларға бүкіліне сәттілік. Кезінде футболист бола алмай қалғандар бар, соларға көбіне сәттілік. Жоқ, Шахтинск деген қаладан. Жоқ, жоқ, оқымаймын, жұмыс істеймін. Иә, видео. Иә, иә. Мен айтып жіберейін, 71 7 деген нем бар, ютуб канал, инстаграм бар, соған да кіріп қойыңыздар. Студия 71 7. Иә. Провод нарықмен, провод нарықмен. Міне, достар, 3 сағат дегенде енді кірдік. Мирас, мәзсің ба? Иә. Балмек пен Дидар кімді күтіп отыр? Кім еді аты? Бля, Нұрзат. Влогым жалғасуда. Бізде дайындалып жатыр, қазір мына жаққа бара жатыр. Шақырып. Бала бір 500-дей жуық бала жиналды. Снэчтен не алдық? Подпискаға батончик. Кездескенше енді көре берейік. Алмат Бекбаевтың өзі дайындайды, құдай қаласа. Қазақстанның Қазақстан телеарнасын көрсетеді, қараңдар. Деп ойлаймыз. Неше камера, мә? Төрт емес пе? Бізді неше камера түсіріп жатыр? Тойда түсірмеген ондай. 4 камера. 4 камера түсіріп жатыр. Кім? Дидар. Дидар. Сен тегіңді енді білдім. Шәрибеков екен. Бұрынғы Реалдың несі ғой? Серіктесі. Давай, Дидар, Нұрзат, сұхбат беріңдер. Ема. Нұрзат, сұхбат беріңдер. Шансты жоқ. Алдымызда кетіп бара жатыр. Көз алдында. Көз алдында. Алдынан мәңгі үміттенбеймін, Мирас. Қалай екен? Әдемі. Шахтер жайлы не білесің? 2013-тен бері қарап келемін өзім кішкентай кезімнен. Кезінде Селтикпен ойнағанда Сол вот, сол қалай жеңді? Күшті болды сол кезде. Финонченко, кім, Кижниченколардың. Қой сойғаннан емес па? Мүмкін одан да болып қалар. Да. Сен де ертең құдай қаласа бір командаға кіріп жатсаң, қой сойып барып шығасың ба? Иә. Міне, құрметті достар, міне жаңа ғана 4 поляда ойнап шықтық. Қалай екен, Баха? 90 минут жүгіруге қалай қарайсың? Жоқ, қаламаймын. Футболист болғым келмей қалды ана жүгіріп. Жоқ, мына добың онша емес екен енді. Шыны керек. Бірақ су іштік. Рахмет. Тегін су береді екен. Супербол жобасы жақсы енді. Бір бағын сынап көрейін дедік. Өзіміздің уровеньдер балалар екен, барлығы көбінесе. Бізге қарсы ойнаған. Мықты ойыншы жоқ, прям Иә. сверхъестественный бір. Бә, анау негізі сборныйдың игрогі ғой дейтін. Енді двордың несі аты не еді? Двордың қалай десем болады? Уровеньіне болады енді. Уличный. Иә. Бірақ профессионал жоқпыз. Шыны керек. Нөл деймін да. Нөл көрсетші қолыңды, нөл. Нөл. Сен нөл емес. Нөл. Мен ана жерде сұхбат алып жатыр өзім. Жаңа менен де сұхбат алып кеткен. Тіркелмей тұрып. Тіркелмей тұрып сұхбат алып кеткен естілмей қалса. Жаңа 4 поляда ойнап шықтық. Ойнап тастап, өздерінің жауаптарын күтіп отырған жас футболшыларымыздан сұрақ жауап алайық әдеттегідей. Ал сен потоп қой анау. Сәлем, достар, ал мен де Қарағандыдамын. Міне, барлығы енді қазір нәтижелерін айтады. Бүкіл тегін бананға барып жатыр аға. Банан дейміз. Просто так келмедік ше, просто. Динос Джуниор жақсы көрдік шығар немесе банан. Жүгір. Сіздер асақпаймын, шабылып. Баға. Қалай екен? Маймыл Джуниор. Нөмірін көрсетші кәне. Нөмір, нөмір. Мен көрсет. 292. 292. 291. Адамдар олай қол жүрмейді. Бля, бүкіл оннан алып жатыр ма? Мына жерде Кендрик Ламардың клипін түсірейін деп жатыр ғой, шамасы. Фамилия. Для начала беги. Ремейк. Джиги, келіңдер. Жарысып жатыр. Мына воротаны алыңдар. Шахтер! Шахтер! Гол! Баха, влогты аяқтай жібер енді. Бүгін нәтижені айтып, қатты рет. Өз ойымды айтайын. Другой уровень болады деп ойлағанмын. Дауысын Өте шығар. керемет уровень болады, бірақ біздің уровеньдағы балдар ойнап жатыр мына жерде екінші турда ше. Сол жер обидно. А так жаныңды беріп бір 2 апта дайындалып келсең мына жерге, прям Өтем деген өтуге, ниетпен. Иә, өтем дейтін ниетпен өтуге болады. Просто біз 2 күн бұрын бара салайық деп келе салдық. Обидно. Қазір енді 22 мықты ойыншыны таңдап алды. Солар ойын көрсетіп жатыр. Неше минут ойын екен? А? Неше минут ойын? Қоштасып жібер, не, оқырмандармен. Жазылысқа Блог өте тіркелсе. қызық болды деп ойлаймын. Бәрі не. Енді келесі влог мектепте деп айт. Не деп? Мектепте деп айтсаң, келесі влог. Мектеп влогта. Онда келесі влогты вообще Жарайды. Негізі Онда- әділетсіз өтті, әділетсіз. Вообще вот. Бірақ топтар онша емес, реально. Бірақ двордағы топтар сатқан как будто. Қайдағы біздің топтар онша ғой. Иә. Жарайды, енді келесі влог мектепте болады, құдай қаласа. Кездескенше. Мен жауып қалсай камера. Қалай? Сол қаптал қорғаушы Ильяс Уруов, 71 құрамасы. Ильяс. Ильяс қалай? Уруов. Уруов. Ильяс Уруов. Айта аласыз ба? Сол қаптал қорғаушы Ильяс Уруов. 71 арнасына тіркеліңіздер деп айтасыз. 71 арнасына тіркеліңіздер. 71 арнасы. 71 7 Арнасына. Айта беріңіз. Сол қаптал қорғаушысы Ильяс Уруов 71 7 арнасына тіркеліңіздер. Рахмет. Ассалаумағалейкум, құрметті міне оқырмандарым. Міне бүгін 28 мамыр. Кешегі біз не уәде бергендей неге бара жатырмыз, айтып жібер. Тюнингтаған көліктерге. Автокөліктер. Я Максқа бара жатырық. Көлік, автокөлік бар ғой. Мен айтып жатырмын ғой. Сөзімді білмесең. Енді трафик болып жатыр енді, кішкене қимылдап. Цивилизация жоқ шығар енді. Онда екі пацанчик келе жатыр. Билеп жатыр. Кархарт. Кархарт. Ассалаумағалейкум. Ассалаумағалейкум. Қалайсыңдар? Кархарт да. Қап-қара болып келе жатсың. Қалайсың, Мәди? Все снимаешь? Нет. Нет, ладно, заедь. Освобожденный Джанго. Блогерім. Қош. Ассалаумағалейкум. Экшн камера. Біз жоқ, өкінішке орай. Менде память жоқ. Қазір біз Глобал жаққа барамыз. Біз зат алып кету керек. Кешке суық болады ғой бәрі. Машинамен жүріп. О, кісі олар. Міне, Қарағандыға да келіп қалдық міне. Черный как смола, девятка черный как местный. Ана да қап-қара. Ал міне ескі көліктер, әртүрлі көліктер көрмесіне келдік. Нет, это мында бізде Волга осындай болады. Оранжевый түсті. Енді андай емес енді. Волга болады. Үлкен әкелер сатсайым. Мафияда андай екен, бля. Президенттің машинасын қойып қойды да. Кімнің Вин Дизель машинасына ұқсайды екен, ә? Бақа. Вин Дизельдің машинасына ұқсайды екен. Алдына не қойып қойса? От жағып. Я по цветам говорю тебе. Расскажи красная машина. Я сразу. Так, Audi, Toyota, Dodge. Кто там? Название вообще ничего не говорит. Адам көп екен. Мерседес топ екен. Джеймс Бондтың машинасына ұқсайды екен. Кто угадает, внимание, от какого спонсора сейчас я проведу, внимание, розыгрыш и подарю вам призы и подарки. На счет три все вместе. Раз, два, три. Шерри, совершенно Бамблби, Бамблби. нашего спонсора. Шерри, автосалон Шерри, бурные аплодисменты. И ярко себе заявляют, ну и, конечно же, само название о них говорит. Черри в переводе означает, что... Вишня, вишня, совершенно верно. Итак, и внимание, первый подарок, который я хочу. И внимание, от автосалона Черри получить приз и подарок. Здесь выходите с окна, красавица. Итак, давайте подарим аплодисменты. Она... Құдай қаласа, болашақ көлігім. А так вроде ештеңе болмайды. Кожаный салон бір түрлі. Ысық болғаны терлейсің ау. Айтсай, Мандер, болашақ қандай көлік аласың? Айтсай. Айт деймін, сұрақтың астына алынған. Айтсай. Бақа, сенен сұрай керек, Мандер ойланып тұрсын. Атын айт, сосын мына жерге суреттен шығарамыз дейді. Жігіттер. Прям болашақта ма или армандық па? Екеуі айтшы, давай. Болашақта и арманы. Вот сен десе. Жетіп ұмытып қалдым атын. BMW M5. Иә, мына жерге шығарамыз суретін. Түсі қандай? Черный. Сосын? Сосын? Ей! Десең. Lexus Ей, LX. Сен айттың, Мадияр. Жоқ. А? Жоқ. Біреуін айтса сен ерегісіз. Subaru. Давай, да, Subaru. Аты. Мен жаңағы Мерседес немесе Волга ескі. Андай ше, тюнингті алған. Деп ойлаймын. Деп ойлаймын. По-любому мен андай машина керек қой, бір Lexus, Camry дей ма. Екеуі, короче, да. Суретін шығарамыз. Былай 570-тің LX пе, 570 пе, қалай? 570. Сол 570-тің қазір 570 қой енді, бірақ Қайсы? Lexus. Мен барам дегенге 800 болып қалады ау. Қайсы? Сол. Lexus 570. Давай, да. 570. А жоқ, 600. 600 бар, иә, 600 бар. Давай, давай. Мен де біреуін айтып жібер қайта. Итак, уважаемые, красивые, прекрасные. Мал. Айта бер. Влогқа бірдеме айтып жібер. Көтің қыс Ілияс. Түрі салған. Өзбекстанға жіберіп жіберем, Нұрис. Көтің қыс Ілияс. Джуниус қайда? Қара, Джуниус жоқ та, өтіп бізге ілесіп жүр да. Көтің қыс емес. Е? Бір сөз қайталай бер. Көтің қыс емес. Бақ, жаңа Макдональдс оған нені айтып берсейші? Не айтайын? Қадалған. Қадалған. Ой, Макдональдсқа бармаңдар. Ай, қандай ол? Хуйня. Қадалдық. Сосын артынан не болды? Самса жедік Макдональдс. Или ол жарама? Респект. Мандер респект. Тегін спонсор. Амбассадор ма? Енді өкінішке орай оны түсіре алмай қалдық. Макдональдсқа барғанбыз, бірақ ана дәлел бар енді. Өйткені Ілияс твит етіп қалды. Иә. Дәлел бар ғой, көрсетесің. Ол емес. Стакан. Да, Қостың ба? Нұрсын енді тырысып отыр өзінше. Бақа, көрсетші, қолыңа Starbucks сатып қоямын. Көп қиынлата берме, қиын ба айтса. Көрсе, Starbucks кофе ішіп жүр. Макдональдсқа кіріп шыққанмын жаңа. Ұят енді десең. My name is Bond. James Bond. Мақс қайда деймін ғой? Артыма қараймын, жоқ Мақс. Мақсұтан кетіп қала жаздадың ба? Кетіп қалды сен. Кейін төлейін деп жатырмын ғой. Че там бүгін? Баста басылмайды. Интернет пайызда ма? Че там бүгін күн ұнады ма сендерге? Макдональдс қалай деп қоймасаң. Самса жақсы. Самса, иә. Самса круче. Самса круче. Одан да 3 самса алып, 6 тойып қайтатын ек қой. Біздің қателікті қайталамаңыздар енді. Самса жеңдер десе. Е, самса. Өзбектің самсасын жегенше, ойбай не айтып кеттім. Американецтің Макдональдс жегенше өзбектің самсасы жақсы. Өзбектер шығар ма самсаны? Әртүрлі ғой. Татарлар да жейді. Ұнады ма бүгінгі не көрме? Автокөліктер. Ұнады. Бір екі Мақсат саған ше? Нормально. Адам көп. Дрон ұшырдың ба? Таксимен келсек, ой, автобуспен келсек. Өзбекше өлең тыңдап көрдік па не? Қанына самса барса осы енді. Кеттік ал, пісірме шахтинскке. Бақыт. Қазақ елінен батыр. Бірге айтамыз кеттік. Оттуда Роберт Де Ниро. Астана Нұрсұлтанға. Ашылып айта алмадым, қиналды бұл жүрек. Maman dit que lorsqu'on cherche bien, on finit toujours par trouver. Elle dit qu'il n'est jamais très loin, qu'il part très souvent travailler. Maman dit travailler c'est bien, bien mieux qu'être mal accompagné. Pareil, où est ton papa? Dis-moi où est ton papa? Sans même devoir lui parler. C'est ce qui ne va pas, un secret papa qui m'aurait dû cacher. Ça doit faire au moins 1000 fois que j'ai compté mes doigts. Où t'es papa, où t'es? Où t'es papa, où t'es? Où t'es papa, où t'es? Où t'es, où t'es papa, où t'es? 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 Où t'es, où t'es papa, où t'es? Où t'es papa, où t'es? Où t'es papa, où t'es? Il est, Où t'es papa, où t'es? Où t'es, où t'es papa, où t'es? Hands on fire in the back of my car. Little body. Where's my mind? Where's my mind? Maybe it's not in the color. Міне, қазір біз бір жерде тоқтадық. Мақсат қай жақ білмейді екенмін мен, өкінішке орай. Міне, суықта да, ыстықта да көрген біздің приорамыз. Оның егесі міне Мақсат. Біздің операторымыз. Оны айта берсе, айта беремін ғой мен. Қазір дронмен түсіріп көрейік дейді. Әдемі Қазақстанның жерін, еліміздің, отанымыздың. Малский. История салғым келеді инстаграм галерея қарап отырамын, басып кетеді же, именно сол сұрамын да, нормально екен, аударамын, салып жіберемін. Болмайтын, ә? Телеграмнан көрдім бе, кейін кейбір ашылмады, ауылда ұмыттым ғой мен, ашылмады. Мынау Нұрсейіт. Нұрсейіт, мынау менің нем ғой? Фантазиям. Нұрсейіт, мынау менің фантазиям ғой. Таусылмайды. Қосады ғой. Ә? Фантазияң біртүрлі екен. Сенің бұл миың ғой, пустой да. Жоқ, қайта соңғы жағында тау бар ғой. Е, тау. Ол сыртқа шығып кетті. Иә, әдемі айтты ме? Онысы кәне? Кесіп өтті. Бала жақ па? Екі. Үш. Человек-паук енді көріп жатырмын ана. Яғни көрсетші комикс. Человек-паукқа дайындалып жатырмық. Өрмекші адам. Көрмеген ғой просто. Мына кісі мынау бродяга деген кейіпкерді Бэтмен деп ойлап отыр. Ұят-ай, болмайды. Астанадан бүгін Асылжан келді. Қол не бұлғап қояйын. Міне, құрметті достар, бүгін қандай күн еді, ұмытып қала бердім. Уақыт. 11 11 шілде өрмекші адамға бара жаттық. А, ойбай, маусым деген ғой. Қалай, Бақа, көңіл күйің қалай? Емес. Неге? Біреудің кесірінен. Кімнің? Алястың. Неге? Өтпейтін әзілдерінен. Асылжан, бүгін өрмекші адамға көңіл күйі қалай? Типа 20 десять жүре ма? Қазір сұрайын. Здравствуйте. Можно спросить, а 121 где едет? Вон на Волгу идите. Волгу, да? Волга. Сколько время? Одесский мир остановится? Нет, он отсюда не ходит. А, хорошо. По времени 10 или 20 минут, да? А я не знаю, у них в Москве. А, хорошо, рахмет. Міне, автобус жоқ, өйткені жол жөнделіп жатыр. Достарым, оқып кетсе. Бекзат қайда, звондашы Бекзатқа. Неге? Ол 12 адам дейді базардың қасында. Сол қарап отыр деп айтайын. Апарып тастасын. Күн ыстық өте өте. Міне, бүгін Асылжан келген. Енді соны қыдыртайын деп жатырық. Өрмекші адамға екінші бөліміне. Міне. Кеше келді Теміртаудан. Балғымен бірінші бөлім көріп жатыр. Қазір көретін шығар деп ойдамын. Мына артымдағы бала да көрмеген. Жол жөнделіп жатыр, 21 жүрмей жатыр, әлі жүріп. 1 сағат болды. Сағат 1:30 шамасы болған шығар. Мына жақта контент түсіріп жатыр. Шені жуып. Бақ, кішкене көңілін көтерейін бір. Өтпейтін әзілдермен. Айтайын ба? Сөйлесін сен, алар. Айтса? Жоқ. Неге? Сол. Мә, неме анекдот та келмей қалды. Өкінішке орай. Бақ, айтса, не болды? Кеше может ренжіп жай. Қой болып қалды. Ассалаумағалейкум. Күн сызып тұр. Бақа көңіл көтерейін деді. Әуеніне. Билеш кәне, бақа. Ә, реклама болып баратсың ғой, бақа. Мынау заттың қасында жүретін бала ғой. Метросың ғой сен? Не? Метро? Айтшы. Көттен кіріп бара жатыр. Айтшы. Соны айтатын адам. Айтшы. Қанша гонорар? Давай. Қанша гонорар? Шахтинсктің майталмандары. Кадр тезінен алып кетті. Қойшы, бауырым, нахрен. Сараннан келгенсің ба? Қай жақтан келгенсің? Петропавл. Петропавлдың майталманы. Туылған жерін Петропавлда айтасың ба? тәуелсіздік аламыз дейді ғой. Туылған Рас па жерін сол? айтасың ба? Е, Білмеймін ол жағын, барып көрмегенмін. сөйтіп айтады дейді ғой. Не, Бекзатпен сөйлеспекшіміз. Бізді алып кетемін деп отыр енді. Алмайды телефон, ренжіп жатыр. Әлі түсіріп жатсың. Е, мен блок басамын ғой. Түсіріп жатыр. Е, 15 секунд. блок басамын ғой Асылжан. 7 рет YouTube арнасында. Мирас Жүгінісов, сосын кім? Суперболға қатысқандарым шығады, құдай қаласа. Сосын Ақтауда не Продается двухкомнатная квартира. Сөзін бөліп бақа. Не болды, Асылжан, бір ұялып сен деп Астана бір Абыржыған ғой мынау. 26. 28. 28 мынау. А, міне, Құдайдың құдіреті. Е, бақа. Бақа бірінші бөлім көріп тастап жатыр, оңайшы. Маған орын бола ма, как раз? Правда, очень жаль. А ты из какого измерения? Из Бруклина? Было место, где можно сделать такую штуку. Анау екеуміздің досының, короче, машинасы бар екен да. Мә, бақа. 21 деді жас. Бандиттің өзі аяп кететін шығар сені. Отырып қой. Аяғың үсті ма? Аяғың үсті ма? Мен жылағам. Маған ба? Есіне вроде. Мына камера көрсетіп тұрған шығар. Паучий чутье анау киноға. Анимациялық фильмге. Spider-Man Into the Spider-Verse. Паучок деп ойнап кетті осы кадрға. Дерзкий момент. Қазақтың жерін ай кең. Тура қайталап жатыр. Больше не істемеймін. Өтпейді болды. Қалай бақа? Керемет. Қатты шығады осы. А? Қалай екен? Жақсы. Екінші бөлімнен не күтесің? Трейлер көрмедім ғой. Қай паук ұнады саған? Көрмей қалдым. Мә, сразу ма? Біз неше? 2018-де көргенбіз. Трейлер вообще не болады білмеймін. Біткен сияқты көрінді история ше. Бақа қай паук ұнады? Бірдеңе бар. Айтсайшы. Қандай паук? Мен екі ақ паук көрген ғой, Питер Паркер. Жоқ, мынау ішінде қай кейіпкер? Екеуін айт. Қыз ұнады. Қайсысы? Тапсырады. Түрі де, өмірде де түрі сондай ба ше? Өзі ме? Ұқсатқан. Көрсем. Естественно, ол негр ұнамайды. Аниме паук ше? Аниме паук. Енді кинотеатрға кездескенше. Бұйыртса. Мен ойбай. Сұлтан, сәлем айта сал менің оқырмандарыма. Салам алейкум. Ебе дейсіз десе, ебе дейсіз ғой, ебе дейсіз. Давай, сәттілік, Сұлтан. Екі қол сал. Екі рет очкені өткіз. Не ғой? Шахмат, шахмат. Бұрылып кетті. Қара жеріңдер, қара жеріңдер. Ана қайтадан бұрылып кетті. Я, ар жақта ғой сетевой. Қара сонда бар. Сұлтан. Сұлтан. Қарасай. Көрініп тұр ма өзі? Мәз бой. Ау, сен күшті видеоға түсіріп алдың. Қайда? Көресің. Автобуста ма? Иә. Құлап кете бересің, құлап кете бересің. Міне Қарағандыға келіп қалдық, міне ауылдың балалары. Өзіне қалаға ілесем де киініп алған қатай. Астананікі. Столица ғой, столица. Астана десе, қазақша. Столица. Айтсай. Астана. Мынау Теміртаудан қашып келген білмеймін. Өзінше Дархан сияқты бұрын. Есіңде ма? Көйлек киіп алған өзінше. Арбат енді шағын. Камераны Міне. ұстап камераны. Әкелдер сақтасайын ба? Не ұсташы, не. Маған қорықпа. Өзінше өтесіңдер, ә? Асылжан. Айтсай. Өзінше отыр, ма? Ау, Асылжан. Екі жабайды қара киім көріңдер. J. Cole на репите. Вспышка ауысып кетті, өкінішке орай. Өткен қараңғыдан шықтық қой былай. Я хотела себе. Сирик. Сирик. Әрең көрініп тұр ма? Достар, міне біз автобусқа отырып Тайгер кинотеатрына бара жатырмық. Деп жасанды сөйлесем қалай болады екен? Сен бір екі ауыз сөз. Бір екі ауыз сөз. Баха, сен де. 4, 5, 6 сөз. Асли потом. Человек паук болып отыр, иә? Давай, тұрайық қазір, ашатын кезде. Очки, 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 очки. Пожалуйста. Берсейлерсіз қатаймын. Сразу емес? Біз факт көрсетейік. Nasıl? Кеттік. Оң көрсең? Давайте, факт. Қарсы бүкіл көрсін. Ешкім жоқ. Міне, құрметті достар, жексенбінің сәтті күнімен менің інілеріме донер алып беремін деп шештім. Мәзсің ба? Мына Астанадан келіп өзінше одноразовый стаканмен ішіп отыр. Не, без чай. Сен айран ішіп отырсың ғой, скидкамен алған. Ішіп көрші кәне, видео түсіремін. Қолын қыздырсаң, мен де ішіп көрейінші. Қайтадан көр. Бір рет от души ішірсең. Өлтіреміз е. Бақа. Ой. Импровиз ұрып тұр ғой кәне. Пара-пара. Мына Асылжан Штыкадан келген білдіріп қоя береді қайта-қайта. Я, 16 емес па анау? Сынағаңдар. Шаш идеальный. Саби бірдеңе деген. Там, блядь, тикток. Маған да тіркелген. Кім? Қайсы? Мынау. Ой, мен қарасам опасно. Көрінеді, статусқа қоятын суретке түсірейік маманың. Жаңа видеоны көрсек та WhatsApp'та. Бұрын кім даяршы болып істегенде Уәлихан бес бармақ қуатып алған мына бала. Қараңдар. Міне, міне Уәлихан. Ё-моё. Әдейі түсіріп алған сияқты екен, Уәлихан. Ас болсын, жігіттер. Қалай, ұнап отыр ма мен алып берген донер? Астанадан келіп тамақтандырасың. Сәлем айтып қойыңыздар. Бүйтіп па, қасықпен. Жей алмай отыр до того. Мына ебедейсізді қараңыз, тәте. Бір түрлі жейді. Мусордан жеп. Мусордан алып жеп. Е, айран бар ма? Нұрсен, арзан мусордан алып. Монтажын жаңалық істеп қойып алады. Тұрғын үйсіз қалған Асылжан. Астанадан бұл жерден. Мына ньюс деп мынаны жазулар кету керек. Бұл күйге қалай келдіңіз, Асылхан? Кинотеатр жаппай жүр мына кісілер. Міне бір 5 жыл күткен өрмекші адамға келдік. Асылжан, сөйле бірдеме. Нұрсейіт, ожиданияларыңды айт. Туалетке барғым келіп жатыр. Жоқ, ожидание. Кино, кино. Сұрайық, анағыздан сұрайықшы. Анағыздан сұрайықшы. Не жер бір музыка кету керек. Салат, пиво, скрученный косяк. Моя жизнь мармелад, потому что рядом брат. Не один, еще один, еще целая орда. Сквозь года и города. Жаңа донерді Ілияс алып берсе, кино мен алып бердім. Жарады, жарады на бала. Құдай қаласа, мынау біздікі болады. Емес па? 7, 8. 11, 12, 13. Е, ауылдан келгендерін көрсетпеңдерші. Қай? Мен Человек паук гәлде деймін да, сендер фцк фцк деңдер. Человек паук. Угар, угар. Басқа трансформер қарап кетіппіз. Внимание, по моему сигналу! Все ищем женщину-паука! Сама вроде нашлась. Как продвигается охота на меня? Сто пудов это Бэнкси. Е. Хать. Шашы да ұқсайды. Мигель Ахара. Қалай болды? Қазір реакциясын айтамын. Вообще. Қазір шыққасын айтасыңдар. Қол шапалақтайық. Шынын айтайыншы, жылағым келіп кетті. Дорама не ол екен? Дорама хуй. Давай, сөйлеңдер. Пикілдап жүрміз, короче. Асылжан киноға барып По сравнению дорамамен, мынау күштірек, бірақ дорама жаман. Маған ең ұнаған пауктар ол не ол, танк пен үндістің паугы ұнады. Ең жаманы Легоны қосқан. Кетсе күшті ғой. Киноларды қосқан десе, Эндрю Гарфилд. Ана жақта не деген жетеді, аты не еді? Отсылка, отсылка. Содан кейін камео жетеді, короче. Бүкіл әлем қазақта болу керек, неге жоқ? Ойлағанмын, ана жақтан хан ата пайда болады деп. Динозавр. Динозавр дейді. Нұрсейіт, хан ата пайда болды ма? Көрдің ба? Хан ата, динозавр. Динозаврлар. Сол хан ата ма? Мынау фанаттар ше, передоз алады бұл кинодан. Енді алып кетейік, кеттік. Барыңыздар, или көріп тастаған болатын шығарсыңдар бұл влог шығамын дегенше. Кино туралы реакцияны айтып жібер енді. Топ. Ана ішіндегі ана монтаждаған сценаристерге, сурет салған бәріне алғысын айтамын. Жоқ, андай ше, соң енді бітпей қалды. Біткенде емес ол. Мына жерім бос болып қалды мен. Ақша. Ақша емес. Бизнес. Жоқ, все қараса қаншама Бір миллиард тауып жүр ғой. Соны аяқтау керек қой енді. Мен- Аяқталмайды ол. Мен шынымды айтайыншы, әлі баламын, әлі человек паук болуды күтіп жүрмін. Қойшы, мен айтсайсың. 99. Әлі күтіп жүрмін. Әлі күтіп жүрмін. Нұрсейіт, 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 әлі сабақ оқып отырмын, әлі күтіп отырмын, әлі түсіп отырмын, әлі күтіп отырмын. Әлі паукты күтіп отырмын. Әлі түсіп отырмын. Көрдің бе соны? Салып отырмын, бірдеңе істеп жатыр, ана сурет. Айтуға ұмытып кеттім. Майлз Моралес мықты человек болып ең сондай ғой. Негр ғой. Жоқ. Осуждаю негров дейсің. Жоқ, рас қой. Қараса, бүкіл миллион человек болып жүрген шығар ана жақта. Миллион человек болып, мә, бүкіл мал болып кетті ғой ана жерде. Жоқ, айтып жіберейінші. Біреулер қыздар болашағын обсуждать етсе, біз человек паукты обсуждать етіп отырмыз. Бақа. Человек паукты обсуждать етіп отырмыз. Құрметті достар, міне, кинотеатрдан шығып қайтып келе жатыр. Түнгі қала жанады жанарында. Күшті күн болды мен үшін. Человек паук мықты енді. Том Холландтың человек паук пайда болады деп ойлаймын енді. Шабыт келсе, менімен теңсе. Айтсай. Бүгінгі тамаша келсем, асықпай, бірақ белсенде. Жұлдыз сүрме еңсендім, мен сендім, жаза бердім текстерді. Айтсай. Бәрі оп-оңай, бәрі, бәрі оп-оңай. Екі қосу екі, шайға салу құм шекер, бәрі оп-оңай, бәрі оп-оңай. Аяғымды қысып немесе ыңғайлы қытай. Өзім түрім бір түрлі, бәрін көздірдім, үтір, ойларға түкірдім, нүкте. Жүктене, жүктеме, ол түк те емес мен үшін. Түсің жансың үндісім күндіз түні өзіме ұнайды осы. Жарыс болып жатыр, кім көп ұзақ тұрады. Кәне, кет, қайтамын бір. Бұл істің күн мыңғы болсын, біз тағы ұйқысыз. Мына жақта такси таппай жатырмық. Мына жақта құтырып жатыр. Мен тұрмын. Блейд өнер тұр. Райан Гослинг. Hello, Harry.